Армысыздар, эфирде экономика әлеміндегі өзекті ақпараттар жайындағы әлеует бағдарламасы студияда Мөлдір Доспаева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Бүгінде Қазақстан нарығындағы кәріс құрылыс компанияларының үлесі артып келеді. Жоғары технологиялық өндіріс қалай дамуда және жаңа инновациялық жобаларды қолдау үшін не керек? Қазақстан автонарығы жылдам дамушы елдердің әлемдік рейтингісінде 4-ші орында келе жатыр. Қызылорда қаласы бюджетінің кіріс бөлігі 107,2%-ға орындалды. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен мәжілісте қалалық қаржы бөлімінің басшысы Айдарбек Жұматов хабарлады. Қала бюджетінің кіріс бөлігі 27 миллиард 780 миллион теңгеге орындалып, қала бюджетіне 1 миллиард 861,5 миллион теңге артығымен түскен. Халық қажеттілігі үшін бюджет қаражатының тиімді өз мақсатына жұмсалуына әр мекеменің бірінші басшысы тікелей жауапты болатындығын баса айтқан қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев сала басшыларына қаржының уақытылы әрі сапалы игерілуін қатаң тапсырды. Бүгінде Қазақстан нарығындағы кәріс құрылыс компанияларының үлесі артып келеді. Бұл туралы Астанадағы құрылыс өнеркәсібіне арналған Қазақстан кәріс бизнес форумында Оңтүстік Корея мердігерлерінің халықаралық қауымдастығы төрағасының орынбасары Шин Сунг Чул мәлім етті. Оның айтуынша, 20 жылдың ішінде Кореяның 67 құрылыс компаниясы Қазақстанда 150 келісім шартқа қол жеткізді. Оның жалпы сомасы 10 миллиард ақш долларын құрайды. Айта кетер жайт, соңғы 2 жылдың ішінде кәріс компанияларының белсенділігі арта түсті. Себебі тек 2 жылдың ішінде ғана олар 5,8 миллиард доллардың келісім шартын рәсімдеп алды. Айта кетей, Кореяның құрылыс компаниялары Қазақстан нарығына алғаш рет 1993 жылы келген болатын. Сол кезде Samsung компаниясы Жезқазған қаласында медицина кешенді салды. Жоғары технологиялық өндіріс қалай дамуда және жаңа инновациялық жобаларды қолдау үшін не керек? Осы сауалдарға Астана жаңа қала еркін экономикалық аймақ өкілдері жауап берді. Жыл басынан бері еркін экономикалық аймақ жобаларына 180 миллиард теңгеде инвестиция құйылған. Бұл қаржыға 8 зауыт салынды. Оларды тұрғызуға Самұрық қазына ұлттық компаниясының есебінен де бөлінген қаржы бар. Осы орайда кәсіпкерлердің еркін экономикалық аймақ әкімшілігіне қояр біраз сауалдар жиналыпты. Мәселен, экономикалық аймаққа кіру үшін қандай шарттар және жеңілдіктер қарастырылған? Бұл сұраққа әкімшілік өкілдері зерге тегін жер, коммуникация өткізу мен салық жеңілдіктері ұсынылады деп жауап берді. Ал кәсіпкерлер қауымы бұлардан бөлек тағы қосымша көмек күткен сияқты. Бизнес өкілдерінің пікірінше тауар саудасын ілгерілетуге мүмкіндік жасалу керек. Алайда Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймақ өкілдері бұл мәселенің басқа орган құзыретінде екенін жеткізді. Инвесторлар өз кезегінде жобалардың маркетингісін сынға алды. Мәселен, инновациялық жұмыстарды қаржыландыра отырып, әлеуетті демеушілердің ақшаларының қайтарылатынына сенімі жоқ. Кәсіпкерлер тарапынан сондай-ақ технопарк құрылысын ұсыныс жасалды. Өйткені шағын бизнес субъектілері үшін жаңа кәсіп ашуда осы шығын мәселесі бірінші кезекте тұрады. Бүгін кәсіпкерлердің көкейінде жүрген біраз сауалдарға жауап қайтарылды. Алайда олардың басым бөлігі біздің құзыретіміздегі мәселелер емес. Жаңа қызық ұсыныс жасады. Шағын және орта бизнес өкілдері үшін бір ортақ инкубатор құру мәселесі қозғалды. Бұл сауалды көп ұзамай Астана Инновейшнмен бірлесіп іске асырамыз деген ойдамын. Қазақстан автонарығы жылдам дамушы елдердің әлемдік рейтингісінде 4-ші орында келе жатыр. Осы жылдың алғашқы жарты жылдығының қорытындысы бойынша автонарығы жылдам дамушы елдер арасында 102%-дық өсімге Перу қол жеткізген. Қазақстан автобизнес қауымдастығының президенті Андрей Лаврентьевтің сөзіне қарағанда, сату көрсеткіші бойынша келесі бір әлемдік рейтингте Қазақстан биыл 54-тен 47-ші сатыға көтерілген. Онда Алтайда 10 миллион автомобиль сатқан Қытай 1-ші орында келе жатыр. Одан кейінгі орында АҚШ, Жапония, Бразилия және Германия елдері тұр. Қазақстанда 42 айында 16,2 мыңнан астам көлік сатылған көрінеді, ал оның жалпы саны жыл басынан бері 116 мыңды құрап отыр. Алдыңғы 2.90-ға қарағанда 3.90-да сауда біршама жоғары болды. Мәселен, маусым 42 айларында өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда өсім 85%-ға артқан. Жақындаған аяқталған ерлер арасындағы бокстан әлем чемпионатында Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте 1-ші орынды иеленді. Осыған орай Қазақстан Республикасының ұлттық банкі Қазақстан құрамасының командалық жеңісімен және жүлдегерлерінің әрқайсысын жеке жетістігімен құттықтап, 4-ші қазанда пруф сапасымен номиналы 100 теңгелік бокстан әлем чемпионаты Алматы 2013 ескерткіш күміс монетасын айналысқа шығарды. Студиямызға келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Мен өздеріңізбен келесі эфирге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.